Ержан Жұбадықов деген, Жұбандықов деген азамат жазған екен, мағам жазған екен. Көзі ашылмаған екен дейді, мына көзірлікті мағам айтады да. Енді адамдарға құлшылық қылмай Құран оқып білім алмай ма дейді да мағам. Енді өзінің ақылын айтып отыр ғой мағам. Мен осы Ерекеге Ерлан Жұбандықовқа айтып кететін, енді бұл ата жолын мен насихаттап жүрген себебін айтып кеткім келіп тұр да. Өйткені мен осы жолға келіңдер деп шақырып жатқан жоқпын. Өйткені әрбір адамның өзінің бір жобасы, жолы болады. Бірақ мен сізге айтып кетейін деген, мына ағаммен неге сұхбаттасып, неге осы ақпарат бейне жасап отырған соны айтып кеткім келіп отыр. Өйткені жайдан жай емес, мен деген осы 1-2 жыл бұрын інілерім қайтыс болған. Онлерім қайтыс болғаннан кейін мен мешітке бардым. Бұл неге болып жатыр деп жаңа сұрақ қойдым. Тағы да айтып кетейін, айтқанмын, ал тағы да қайталап кетейін. Құдайдың жазғаны ғой деді мешіттегі молдалар. Қалай ол жазады? Бірінен соң бірі, бір жарты жылдан кейін шығып қала, байқап қарасам тұқым құрып бара жатыр. Сосын біз деп адамдардан сұрастырып, осы адам таптым сізді, яғни сіз айттыңыз тағдырдан, жаңағы жеті атадан тағдыр үзілген тұқымда қарғы бар деп, соны жаңа алып тастау керек деп айттыңыз. Қамшыдан өттім сіздің. Қамшыдан өткеннен кейін қалай тоқтайды деп сізден сұрақ қойғанда, сіз айттыңыз, аян береді, аянмен көрсетеді деп. Құдайға шүкір, аян алдым, аянмен көрсетті, жаңағы қарғы тоқтаған екен. Сондықтан мен жаңағы көзім әбден жетті, бұл адамда жаңа қасиеті бар екен. Бұл деген жаңа адамдарға қазақ, яғни қазақ еліне, қазақ ұлтына үлкен бір пайдасы бар екен. Тиедікен көзім жеткеннен кейін келіп отырмын, сұхбаттасып отырмын. Әрине, рахмет сіз айтып отырғаныңызға. Мынаға көз ашылмаған екен. Егер де сіздің, мен телефон жазып қоямын әрқашанда. Телефоным бар. Егер де бір айтатын сөздеріңіз, айтатын бір ойларыңыз болса, хабарласыңыз. Мүмкін арасында мен қателесіп жүрген шығармын. Мен айтып отырған жоқпын. Мүмкін мен қателесіп жүрген шығармын. Сіз мен басқа жолға мүмкін саларсыз, иә. Мынау тұрған енді былай, мына көз ашып отырған, мына көкірек көзін айтып отыр ғой. Енді қаратыңыз, қазір болсын мына Ерланды біз сырттан ақма неменен туған күнімен жылменен тексеріп қалсақ, оның ішін толған боқ екен, ішқан у екен дәлдеп бере аламыз. Маңдай көз деген өз қазір кәсін ойыншық қылып жатыр. Қазір маңдай көз мынана кімде де кім, анау бас имам, бас имамның да маңдай көзі ашылмаған. Осында тұрған қай кез келген имамды тексеретін болсақ, ешқайсының көз, маңдай көзі ашылмаған. Маңдай көзі жоқ. Бұл жерде мен енді біраз діншілердің бәрін тексердім. Бұл жерде маңдай көзі ашылған Құрбанәлі екен. Қан тарихатта жүрген. Бірақ оның шәкірттерінің ішінде 90%-ында маңдай көзі ашылмаған. Енді маңдай көзі деген ол жүрек көзі ғой, ұжданмен байланысты. Қазір жастардың бәрі осындай ойына келген айтасыз да, көкірек мына көз ашылмаған екен деп. Сен әуелі өзің ішіңе үңіліп алсай айналайын. Мынау өзі әуелі көз туралы, мына рухани туралы болсын, көп мынау надандық қазір осы неден басталып отыр. Надандық бар айналып қана осы үлкендер бізден басталып отыр. Бұрын кезде біз үлкен ақсақалдардың көн тым қаттанмайтын да, бірақ соларға біз бірдеме айтуға үлкендерге ыңғайсызданып, өйткені олардың айтқаны бірге бір ұрсып тұрса, жегіп тұрса алдымыздан бәле болып жабысатын түсінетін едік та. Осындай мен ақыл айтып қоятын. Енді дұрыс, мына қазір мен осы мен оп оңай бұларды қазір көн бұрын бұларды аяйтын тұғым. Мынандай жастар маған неше түрлі айтады, жағын қарсы үйренгенім да, жағын қарысқыр дейді, анау дейді, сосын мен айтамын, әумин деймін да. Қараңыз енді кен кю деген бір жас бала ғой деймін. Иә, иә. Бір жазатта тұрады. Енді сол солар бұл енді жындылық қой, тағдырында Алла тағала оған мүмкіндік беріп қойғанда, оның бір қарындас бір несі бар. Ол ана 30 жас па, 30 сондай соған дейін кімді жазаланып келсе бар есікті ашып қоямын деген. Яғни сондайлар жастар қазір бар есікті ашып қойған. Олар болады да ертең барады да, я өзінің басын жұтады, я баласын жұтады, я басқасын жұтады, сондай қапы тұрады ғой. Мен сондайдың осылайдың тағдырын көріп тұрамын да, үндемей қалсам, оған ол үшін мен үшін бір жақсы да енді. Иманын жоғалтпаймын, өзіммен өзім үндемей ақ қойма, Құдай өзі жазасын берді деп. Бірақ мен осылардай жастарды мен қанша жыл соғыстым. Сайттарға кіріп алып, әдей арандатып, сосын ақырында мына неге аруаққа тапсырып өте шығатын едім. Кейіннен мына осы Пірбекет бабам атып өтті, Арыстан бабам атып өтті деп кәдімгі сондай әңгіме айтатын тұғым. Кейіннен маған аруақтар тыйым салды. Неге? Сен иманыңды жоғалтасың деді. Доғар оның деді енді. Яғни бізге Алла тағала жазалаушылық қабілет берген да. Азамат, кез келген осы дінде осындай шектен шыққандарға біз батамызды беріп, соны көп ұзатпай ана құлата салуға, сынаққа ұшыратуға мүмкіндік бар. Бірақ
бұл жағдайды егер де көрдің ба, бұл жағдайды мен енді пайдаланатын болсам, онда мен өсе алмаймын да, керегі жоқ. Ал енді оны пайдаланбайын десең, осындай өздері отқа жүгіріп барғандарды пайғамбарымыз айтқандар, менің үмбеттерім көбелек сияқты, мен бүйтіп қолыммен ысырсам олар отқа қарай жетеді деді. Бұлар көбелек қой өзі, бүкіл несін күйдіруге сөйтіп ұмтылып бар. Енді бұған енді қарап, бұның мен дәлелім бар енді. Осы жігіттер бір айдың ішінде енді ол тіптен жоқ болады да, осы рамазанды күтіп тұр да, сынақ үкім түсті. Жоқ болады, қандай болады? Оларды өз басымен қайғы болып кетеді да, ол жұртқа ақыл айтпақ түгі, өз ақылын жинап алсын. Бұл да бір қазір біздің қоғамның бір қасіреті. Мына ақыл, даналық деген меңгерген сайын адамда ол мына үлкенді сыйлау деген пайда болады да. Егер де үлкенді сыйлау болмайтын болса, онда даналық жоқ. Біздің жастарымыздың бәрі қазір білімді меңгеріп ақылды дейді да, үлкенді сыйлай алмайды. Үлкен мейлі ол қандай болсын, жаман болсын, мейлі басқа болсын, орнымен сыйлау керек та. Ол сен енді сен алып отқанда жұртқа осындай қызмет жасап отсаң, оның кімді кімнен қорғап отырсаң да. Мен соны түсінбеймін да, осы жастар енді бұларға не істеу керек? Бір кезде бұндай жастарды, бұндай нелерді біз жаңағы бір еркіндік деп қоя берсек, ол болмайды. Бұларды біз жаңағы үлкендерге сондай қарсы шығартып, құлатып, тағдырларына бұна сызат түсіріп беруге болмайды. Бұларға тіптен заңмен тыйым салу керек та, дұрысы. Сосын кейін өзі 40-тан кейін ақыл түсінгенде біледі. 40-тан кейін болса, сіз жаңағы айтатын тағы менің нем бар мінекей. Ата жолындағы осы қазір мына не бір еркектер бар, жетілген жасы 50-ден асқандар. Осылар мынау Алланың жазалаушылық қасиетін меңгеру керек та. Мысалы, қазіргі менің бұларға қарсы шыққаным, маған қарсы шыққан бұларға өте қиын болып кетеді да, өйткені ауыр болып кетеді. Өйткені адам тақуалық жетілген сайын ана сөзіне салмағы ауыр бола береді, оның жазасы да ауыр болады. Енді сол орта жастағы сондар қосылатын болса, сол міндетті түрде олар таяқ жеп отырады да. Соны Алланың хикмет түсіну керек та, кім Құдайға жақын болып артық сөз айтты ма, оған міндетті түрде ескерту біледі. Оған міндетті түрде әйтеуір бір несі жауап. Жақын бұрын мынандай болды. Мен енді Мұхаммед Ахмет Түре деген кісі бар, академик кісі ғой. Сол бір күн неге жазып, осындай мен енді арасында басым тықпайтын жерім жоқ та, бір неге кіріп кетемін де, осындай сөйтсем жазып тоқ бергенге, дейді біреу қарсы шықса телефоны сынып қалады екен, несі жоғалып қалады екен деп сөйтіп жазыпты, бұл неге деп. Сол екен бір осыдан бір 4-5 жыл болған жағдай бәрі жабылып, бұл кісі деген триол, бұл кісі деген осы несі гипноз дейді, неше түрін бәрін жазыпты. Мен 2 күн соны сөйтіп тыңдадым, осындай әңгімелерді тыңдадым да, сосын жазды, мен шыдамадым. Осы сендердің бәрін мен тәңірі қылып алдыңдар дедім да. Міне. Мен тәңірі қылып алдым. Сендер ол емес, сендердің өздерің аруақтарың қаламай тұр ғой оны. Сондықтан міне оған Құранда былай айтылған. Сендердің алды арттарыңнан күзетшілер қойдым деген. Яғни біздің әр ісімізді, алдымызда біздің сөзімізді бақылап тұрады, не айтқанымызды, артымызда бүкіл міне біздің аяқ қай жерге барды, қайда қойдық, ізімізді бақылап тұрады мінекей. Алдыңнан, арттарыңнан күзетшілер қойдым. Көрсеңдер пайда сөзіне, көрмесеңдер зиян өзіне деген. Мінекей осының бәрі қазіргі мынау жастарға, әсіресе осындай ізденіп жүрген білімді ілімді жастарға айтатынымыз, айналайын, сендер әуелі ақылдарыңды жетілдіріп алыңдар. Сендер қазір мынау қанафи мазхабқа табынып кеттіңдер. Сендер намазға шоқынып кеттіңдер. Сендер мына ақыл деген не екенін білмейсіңдер. Ең бірінші құлшылықтың ең бірінші парызы ол тәубе. Мінекей. Яғни ақталу Құдайдан, күнәңнен ақталу. Ал енді сен басың 40-қа келмесе, қаяқтағы әлі сен жасайтын күнәң деген алдыда тұрған, тағдырыңда тұрған. Сен оны жасағың келмесе де, сол сынағың алдында тұр да, тағдырыңда тұрған. Сондықтан мынау бірінші ана құлшылықтың ең негізгі құлшылық Алла Тағала сөзден жаратты, мынау дұрыс сөйлей білу да. Дұрыс сөйлей алмадың ба, сенің құлшылығың дұрыс емес. Мейлі сен намаз оқы, мейлі сен басқа жаса, мен сен жақсылық жаса, соның бәрі сен игілік жаса, сен мешіт сал, сен басқа сал, егер сен дұрыс сөйлей алмайтын болсаң, соның бәрін жойып аласың. Оны пайғамбарымыз қалай айтқан? Адам деген өмір бойы жәннаттық дейді деген. Мешіт салады, басқаны жұртқа айтып жақсылық жасайды да, бірақ сол енді өлеріне жақындаған кезде, өзің ажалына жақындаған кезде бір сөзбенен тозақтық болады деген. Сол сияқты адам өмір бойы тозақтық істер жасап келеді да, енді сол ажалына жақындағанда бір сөзбенен ол жәннаттық болады деген. Міне сондықтан мына сөз деген ол кие, сөз дегеннің қадір қасиетін білу керек. Сөздің тілім бар екен, маған Алла Тағала білім берін деп кез келген жерде тілің тықпалай берсең, мінекей осы мына қайғы қасірет мына қазақ халқына келеді. Ертең балаңды Алла Тағала мүгедек қылады, яғни жұбайыңды басқаша қылады, әйтеуір Алла Тағала бұның бәрін жазасын береді.
Бұны енді біз бастарымыз осындай, жастарымыз мына жазаланып осындай болсын деген ол да бір емес қой, жамандықты жақсылықтай тілемеңдер деген. Сондықтан мына үлкендер, мына ел білеушілер, осында мына ақыл айтып жүрген имамдар, сендер әуелдер өздерің жан-жағыңа қарап, өздеріңді бағалап, өздерің жастарыңа қарай, өзі мынау қазақтың дәстүрі, ата жолы деген болады. Соны бір ған бір назар салыңдар, сонымен жүруге тұрсыңдар. Болмаса ешкім арабтың дінін салтын ұстанып, иә, білімнің бәрін меңгеріп, Құранды жаттап алып, немесе бар байлықты жинап алып, бәрібір Алланың қаһарынан құтылып, ол жәннаттық болып, тұқым таза болып, текті қазаққа айнала алмайды. Мінекей, осыны ескеріңіздер ағайындар. Енді айтатын жаңағы ерекен де сіз туралы айтып кеткен жаңағы өлімдерге, өлгендерге құлшылық қылғанша намаз оқымай ма деп. Жаңа ол деген жаңағы айтып отырған себебі ширк қосу дейді ғой. Олар деген көбінесе жаңағы қасиетті жерлерге барып, аруақтарға сыйынып, аруақтардан көмек сұрайды дейді, соны ширк дейді. Бірақ мен осы жаңалықта барып келдім ғой, Саркалин мешіті деген жаңағы оңтүстік Қазақстанға. Мен ешкім анда аруақтан көмек сұрап жатқанын көрген жоқпын. Сондай жаңағы қасиетті жерлерде Алладан дұға сұрайды екен. Және де мешіттің тарапынан жазылып қойған, аруақтардан сұрамаңдар, Алладан сұраңдар. Бұл жерде мынандай да, біздің ақылымыз кәдімгі мына жастардың осы несіне байланып қалғанда өспей қалған. Сосын енді жастар кеше шетелден келді, оқып келді де бәрі осында айтты да, сол бізге ақыл болып кетті да. Енді бұл жерде нені жоғалтып отыр? Бұл жерде сол мына неге барын гүлдердің басынан аруақтардан сұрайды, ана өтеді деп сөйтеді деп отқандардың бәрі неге Аллаға ортақ қосып отыр да? Яғни ол онан да зор, ол серік қосудан жоғары күнә жасап отыр. Ол қандай мінекей? Мына қандай қазақ әулиенің басына, ата анасыны болсын, әулие емес, ата анасының басына Құрансыз зираттайды. Құрансыз бар ма? Соны тауып беріңдерші, егер де ондай болса, мен де соны осы халықтың алдында әшкерлейін. Бар ма қазақта? Жоқ қой. Қай әулиенің басына шарақша отырып, міне садақасын салып, енді бісмилла рахман рахим деп Алланың атымен бастаймын дегеннен кейін, онан кейін қандай шерік серік болып қосылады? Мінекей, қандай сенің мен сыйынуың, құлшылығың, сенің ол сен Алланың құлшылығыңды айтып отырсың ғой, бісмилла рахман рахим деп бастадың ғой сен құлшылығыңды. Бісмилла рахман рахим деп бастағаннан кейін сен сонда қалған айтқан нәрсенің бәрі сонда ол сол аруаққа болып шыға ма? Сонда бұлардың өздерінің өзі сол сөзбенен көрдің бе, ібілістің несімен аруақты құдай қылып отыр. Қарашы, сен бісмилла рахман рахим деп сен Құран оқып бастадың, демек сен оған Құраның соның бәрін ана аруақ егесі деп отыр. Оны сен айтып отырсың, Құдайға, Аллаға мадақ айттың. Енді ол Құранда міне сәлем деген, сәлем Аллаға лайық деген. Міне сен бісмилла рахман рахим дедің бе, Аллаға сәлем бердің. Қай жерге енді мейлі оттың басында отырып қай жерде айттың ба, бісмилла рахман рахим деп бастадың ба, сен Аллаға берген сәлем Аллаға лайық деген. Міне мадақ деген, сен мадақ айттың, кешіресіңдер, мадақ Аллаға лайық деген, сәлем Алланың құлдарына лайық деген. Енді сенің құл аруақтарға тағзым етуің сол енді сол сәлемің емес пе? Сен қалай келін саған сәлем салады ғой, тағзым ғой. Ол да болмайды. Жоқ, болмайды деп айта бересің. Енді болмайтын енді Құдай оны дәлелдейтін, болады ма болмайды ма деген дәлелдеп тұр ғой. Енді солар жарайды, енді ондай болсын болса, болмайтын болса, бұның бәрі халық неге жүгіну керек? Сол анам мына амалға, тәжірибеге, дәлелге жүгіну керек та, дәлел. Енді Серікбай қажы ең осы мазһабшылардың ішіндегі ең осы кереметі алып, жоғары дәрежесі. Міне сол болмайды деп жүргендер имамдар дәрежесі, сол ғой енді. Солай ғой енді, мысалы болмайды енді. Ал болады деп ең ішінде серік қосып жүргеннің үлгісі менмін. Мінекей, енді алыңдарды алып таразаға түсейік, Құдай кімді тыңдайды? Сосы мен соларын шақыр едім ғой, осы әруаққа үстін болмайды дегеннің миллион қазақты қанша бар, миллион тізімдеп алыңдар, сендер дұға жасаңдар, сол миллионға қарама қарсы мен бір өзім шығайын да мен дұға жасайын. Міне сонда Құдай сонда егерде миллионның дұғасын қабылдай ма екен, әлде сол аруаққа сыйынуға болады деп осын қаншама жүрген бір адамның несін қабылдай ма екен? Міне осылай дәлелдеп отырмын. Жоқ, осылай дәлел, мен осыны артық емес, осыны дәлелдеп жүрмін. Айналайын, сендер оны Құдайдан хикметіне жолықтыратын сендер амал қалыпты, сонда көрсетпей Құрайшын білімнің ішінде мен анау болмайды мынау болады деген қояйық та доғарайық та.
Осының бәрін. Негізі маған, мен деген, бұл әңгімен қашан доғаратын уақыт болды, осын құртып атқан нелер? Осының бәрі мына 200 имамдар, 200 діншілер, 200 дін министрі, 200-ді мына отырған біздің мына елдің ғана сақшылары, кінібісі бар. Осылардың бәрі 200-ді. Олар осындайды қайта өздері оқып, меңгеріп, қайта осыны 200-ді деп өздерін санамайды ғой. 200-ді енді санамаса, оны Құдай оны дәлдейді. Өздерін жаңағы өркениетті адам деп санайды. Енді дұрыс, оған да келсек. Оған да келсек, олар өздері өркениетті болса, осындай болса, енді бір-екі жылдан кейін көреміз кім қалар екен солардың. Балдарын қоласын, қоласын, ұрпақтарын қалай қорғар екен. Ертең осылардың бәрі ертең еңбектеп жүріп кешірім сұрайды. Сондықтан мен дұрысы осы халықтың алдында осы дұрысы мынау отырған прокурор, мамин, кеше бізді құдалағандар, осылардың бәрі айналып келгенде бәрі ағайындарымыз ғой. Сендер жасырын түрде сол тәубеге келіп, осы айтқандарыңа кешірім сұрап, оны ата жолын қорына, онан да сендер сол бір-бір айлықтарыңды аударыңдар. Құдай кешірсін, біз дұға қылайық сендер үшін. Дұрыс сол ғой, бәрі ешқайда бара алмайсыңдар. Енді жеткен жерлерің болды. Енді Құдай мінекей үкім түсірді. Елбасының екі рет жолдау жазып еді, қыстың күні жолдау айтып еді. Дауыл соқты, астананың бала шатырын қиратып кетті. Кеше тағы да мен осы неменен осы мен осындай осы бұл жолдаумен бәрін елді рухани жаңғыртамын деп еді, тағы да дауыл қиратып кетті. Қарап отырсыз, осының бәрі ашық дәлел емес пе? Біз енді күні бұрын айтып жатқан жоқпыз ба? Бұдан артық не керек? Енді бірақ нәрсе бар, бізді құртып атқан қазір ата жолының ақ құсын қарнамыз. Бәрі бас басына би болды алып, бәс басына отына, бәрі халықты алдап жүрді, өтірік батаменен бұрынғы ана ағылдың кезінде баталарының бәрі файлға айналып кетті да. Файл, яғни бейнеленді, ол домалақтың файл ғой оны тұрған. Сол файлды алып кіреді де, адамға келген жалғанады, соны оқып береді да бұрынғы. Қарасам сол бата керемет сияқты, бірақ оның ішінде шындық жоқ. Оны білім болып кеткен де, ана тәпсір білім сияқты. Қазір мұның бәрі пәнші бәрі тұрған. Неге біз шындықты Құдайдан алуымыз керек? Әр адамға өзіне лайықты, бүгінгі мысалы сенің тағдырың қазір осындай сынаққа түстің, бұдан шығу жолы қандай дегенді мен ақыл бере алмаймын. Құдай береді саған ақылды. Ол Құдай кім арқылы? Өзің атауың әруағы арқылы. Сондықтан саған біз не істейміз? Тек сұрау жолын үйретеміз, да? Былай қылсаң саған жауап келеді. Былай қылсаң осындай ғой. Осында әр адам басында қайғы қасірет бар, әй басына тазармаған тағдыр бар. Әрбір біздің баламыздың алдында не тұрғанын біз білмейміз. Сондықтан бұның бәрін қазіргі мына құдайшыл халық болып, осы Құдайдан жоба алып, Құдайдан өзіміз әрін қоян уақиымызды алып, біз өзіміз ақылымызбенен еркін өмір сүретін заман қазақтың әлдеқашан өтіп кетті. Бұның бәрін білдіріп жатқан кімдер қазір? Осы білдіріп жатқан үлкендер біздің қатарымыз. Білдіріп жатқан мына ақын жазушы болып жатқан мына жалған қазір осылардың бәрі керемет талант болғанымен де, бірақ оның ішінде түп Құран үні жоқ. Бәрі сезім, бәрі жатқан осы орыстың. Біздің киноларымыздың өзі қазір бәрі өтірік. Орыстың киносы менен қазақтың киносын салыстырып көрші. Қазір есі дұрыс адам орысша киноны көреді да, міне осы киноларда жан жоқ. Киноның ішінде жан жоқ. Өйткені қазақтың басында өзім мен өнер институтын бітіргенмін ғой. Мен кино сценаристпін. Өнер институтын бітірген. Иә, спектакльдерде жан жоқ. Өйткені неге жан жоқ? Ол қазақтың дәстүріне, қазақтың өзінің өміріне, тағдырына сай емес нәрсені біз анау Еуропадан көшіріп алып, соны кино қойып, осыдан бақытты жасап жатырмыз. Оның бақытты болмайтын, онсыз да ана халық жүрегін сезіп тұрады. Анау бақытсыздық қайда деп. Сосын тағы біріне біз шетелден Түркияның, Мексиканың киноларын әкеліп жатырмыз. Солардың ана әйелдеріміз отырып, аналарының махаббатына ауыздан су ағып жүріп көреді де, сосын барып солармен түнде барып жандар кезіп ойнас жасайды. Яғни оның бұрынғы жанында тұрған зиналарын солар қайталатып жатыр. Бұның бәрі қасірет мінекей. Бұны ойланып кеше енді мына мәселе деген хабардан не шығыпты? Мәселен сөйтіп мына зираттар түсіріпті, Ақмешітке дейін барыпты, ана екі әліпбай тағы бір екі тілші бұл керемет жұрттың көшелерін ұстап алып, осындай бұлдың бәрі дұрыс емес деп мына пәтуа беріпті. Біз қалай жолмен жүреміз? Енді сонан кейін не істедім? Мен алдымда оны неге бөліп мына неге салдым да сайтқа, ютубке салдым, өзім мен пікірімді білдім. Сосын енді әруақтардың екеуін сұратып көрсем, Сәбит әліпбайы бар, іштерің бәрі бар, әруақтар оған үлкен тап неғып жатыр. Ана іштері деген олардың оны мүмкін емес. Бізде сен оның олардың қасында періште сияқтың да, ішкі дүниені тарап. Ананың ішкі дүниесін ақтарып көрсең, екеуінің де мүмкін емес. Енді солар халыққа ақыл айтып, жол сілтегеннен кейін не амал не? Сондықтан бұның бәрі тұрған қасірет мінекей. Жастар білімді ме? Апарды тілші қылып қойды, тілі ұзын, сояуда жұрттың бәрін кәдімгі ананы мына бұлар ұрысып жатыр, қайта неге? Сосын халықтың бір несі сенеді қазір.
Өйткені ел билік осын тағайындап қойғаннан кейін алады да ана көгілдір неден терезеден көрсетті. Неге солай болмайды? Социальный представитель дейді. Иә, осын бір осы неге? Осын ел билік мына ақпарат қана Ерлан Каринді сендер ұйымдастырып отырсыңдар да, осын ертең Құдайдың алдында жауап береді. Мінекей, соны сәлем айта барыңдар. Ерлан Каринді өз солдат қой ол деген. Мен мейлі осы ақпараттың басында отырған, сендер мен тығылып отырған ақпарат жүйесінде отырған, мейлі қандай бол, Құдай осының бәрін есебін беретін күн жақындап қалды. Ертең не істейді? Ертең сендердің мына дүние мүліктерің, жиған алтын қазыналарың, Құранда ескерткен дие ол Алла Тағаланың алдына дейді, мына бүкіл жер бетінің алтын беріп төлегісі келеді дейді өзінен. Осыны сендер аздыруға қатыстыңдар, енді оның жауабы да келеді. Бірақ онан да ештен кеш жақсы, ана бір-бір айлықтарыңды аударып ата жолына сол мына Құран келіп, мына бізге Құран қатым шығартып тәубеге келіңдер, бәріміз не істейік? Ата жолының дәстүрін дұрысы өзіміздің бұрынғы жүрген бұрынғы ата бабаларымыз өткен жол, онан басқа қазаққа маңдайына жазбаған. Міне маңдай жазу деген сол. Маңдайға бізге сен мына қолыңа неңе бәрін амал беріп қойған шығар, бірақ сен маңдайыңа қазақ болуды жазған да мейлі. Қазақ болу үшін сен ата бабаның әруағына жіпке жалғаның керек. Сен оның латын таңбасын ауыстырып та не қыла алмайсың. Сол мына бұрынғы біздің тарихымыз, бұрынғы жүрген ізіміз, соның ішіндегі мені атам батыр болған екен, сол ғана әулие болған екен емес, біз бәріміз ананың да Айболаттың да пәленшенің бәрін атасын бір бәрі осы қазақтың баласы деп тұрмын. Мына деген жаңағы шотка ақша аударыңыз, кәрімға не Құран шығарайық деген сөзге нетіп қалады да, бұл ақша қуу деп айта берсін. Өткен неге? Өткен әр нәрсенің мен үйренген хикметі бар. Мысалы егер де қазіргі осында біз бір алақан жайған сияқты отырмыз да, мен өзінің деңгейінде мейлі, бірақ оның хикметі жауабы бар. Айта берсін, оны қорқудан, Құдайдан қорқу керек та. Себебі бұл есеп шотты мен артығын жұмсайтын болсам, дүниеге берілетін болсам, Құдай оны бақылап тұр. Бір егер де сол есеп шотты қазір менен жинастырып жатырмын, егер де ол есеп шотты соны сен ана алдың деп неғылатын болса, оларға да Құдайдың жауабы бар. Ешкімге тексертпейді. Бұны әруақ өзі жұмсатады. Біздің қазір ел биліктің 59 миллиард жұмсап рухани жаңғырған түк күтірген жоқ. Түк күтірген жоқ. Тек атмана спорттың бәрі рухани жаңғыру болып қояды да, жиналысқан мол бәрі құдпен орыстар бізге мазақтайтын болды. Бірден осы че рухани жаңғыру да дейді, міне көрдің ба, осының бәрі мазаққа айналдырды да, анау жүз есіммен дейді сендер жақсы болып кетесің дейді. Оны сонда сол жүз есім адамға бізге шоқынуымыз керек па? Соларға табынуымыз керек па? Бұл не деген масқаралық? Онан сол жүз әруақтың жаңадан басын көтергенде басқаша болар еді да. Міне ол қазір соның біз ең болмаса біз соның орнын толтыруымыз керек. Ертең мына Шыңғыс хан атамыздың басын көтеру керек, Абылай хан атамыздың басын көтеру керек. Анау тұрған қаншама осының аманаттар түседі. Енді мен соған бірдеңе десем, тіптен өзіме жолға қаражат жоқ. Мысалы сендерге не қылатын болсам, көлікке бәріне қаражат керек. Кімнен сұрайсың оны? Байлар бермейді. Оны әзір олар маңдайына не тигенше сол олар кәдімгі жарысып бай болса, масқап мешіт салып жатыр, сонымен құтыламыз деп. Міне осындай жағдай. Қорытындысыз. Қорытындысыз енді қазір енді бір жігіт ақсақалдың көз көріп насын шақшасын көріп те өтті әдемі екен. Соны алып та соны осы мақшы шақшаны алсам деп жүгіріп аттан келіп шақшасын ала қалып қасынғы, сөйтсе ана кісінің аты өте бір негенді жүйріп сол қуып жетіпті, қам сабап не қылса ақшат қайтып бер, ой ойнасақ та ақсақал біраз жерге шаптық қой депті да. Осы қазір осы жағдай қазақ халқына келді. Жастар, сендер үлкеннің шақшасына жармасып әбден бәрін болыңдар. Ел билікте сол мына қазақтың мына ата баба әруақтың жағасынан алып бәрін осы болды енді. Енді әулиелер қазір сапқа тұрып жатыр. Қазір өз ата бабаларының жазаға дайын тұр, мінекей талайын жазалап та жатыр. Мынау тұрған бас ауру менингит, олардың бәрі әшейін ақ болып қалады. Қазір бір сөз айтып кетейінші, мен таңғалатыным кейде. Сіз енді деген былай басқа сөзбен басқа неге деңгейде айтқанда сіз жынмен жаңағы күресетін адам специалистсіз да? Иә. Сондай адамға сізге олар мынау жынды деп айтады. Мен таңғаламын. Дұрыс, мен жындымын. Бірақ жындымын да, бірақ менде жындылық жоқ. Жындылық дейді, жын сөйлеп тұр. Жынды жынсыз болмайды, өйткені бірақ менің жыным ол кісілікке айналған да. Ақ жынның қандай болады? Өзі мына қара түсі ол мына қара жынға жатады да, ақ түсі аққа қарай тән болған кезде ол кезде ол енді кісілікке жатады. Яғни мен енді сол кісілікті меңгеру үшін бір әулие болып кеттім деп айта алмаймын. Енді егер де менде жын қуаты болмайтын болса,
мына уды ұғайтырады дейді ғой, анау келіп жатқан жындыларды немен қайтарамын мен? Періштелікпен ба, әулиелікпен ба? Ондай ем жоқ. Жынды менде тұрған сондай аталған кездегі батырларымыздың ақылды сондай жоң қуаттары жалғанып тұр. Сосын келген адамдар менен емес, сол ана ішіндегі жыны ана батырлардың жынынан. Кім біледі, кім ана Қабанбай батыр тұр ма, кім қандай батыр тұр? Олар келеді де ана кеп қағып алып кетеді ана жын. Міне осылай. Сондықтан әр адам қасиет дегеннің өзі, тек дегеннің өзі сол жынмен байланысты ғой. Сондықтан енді қазір енді мына сөзімізді қорытындылайық. Қанша мына ауру бәрі бұл әлі тоқтамай жалғаса береді. Менингит болсын, ертең басқа жара шығуы, шаштың түсіп қалу аурулар, бас ауруларының түр-түрі пайда болады. Онан кейін қазір жүрек ауруы деген күн санап арта береді. Жұрттың бәріне қаяқтан жүрек сатып алып береді мінекей. Жұрттың осындай жағдай не болады? Бұлардың бәрінен құтылатын амал да, бүкіл құтылатын бұның несі әр адам өзінде тұр да. Әр адам өзіне дұрыстайтын болса, сенің жүрегіңді Құдай дұрыстап береді. Сенің мұндай қатының қазіргі кезінде біз келіп осы Алматыға оқуға келгенде итшеттік деп жүргендерді көріп, тұмсығына қапшық кигізіп қойған, соған күлетіндіңіз. Құрпымбай, олар жұрт итінің мұрсына дейін қапшық кигізіп қойғанша деп. Енді қазір осындай иттер көбейіп кетті. Көшеге қарасаң, кеше барып іштей күлдім мен, амал жоқ. Қарасам, баласына дейін бәріне тұмсықтарына байлап алған, онан сен құтыла алмайсың. Оның қолы сенің қана басың ашық тұр, тәніңе еніп жатқан иіс сенің мұрныңнан кіріп жатқан жоқ. Осының бәрі жалған нәрсе. Сондықтан мына тазалыққа, тақуалыққа, ата жол дәстүріне, мына атаған құдайшыл болуға, Құдайдың өзін жол жоба алуға осыған келуге қазір мынау мас қауым, жастарымыз, әйелдеріміз, осылар бұлардың бәрі бұл өздігімен келе алмайды. Бұлардың бәрі қай қасірет азаппен келеді. Бірақ солардың азаппен келуін біз күтіп отыруға болмайды. Сондықтан мына елбілік бар, мына дін масқамымыз бар, тарихатта жүргеніміз бар. Осы үлкендер қауым ойланып бір шешім қалып бізде бірге тұрдық. Бір шешімге келдік. Бір ортақ неге біз мына әбілазиппен елбасын қырыстырып қойып, үрейт соқ деп артынан оттатып отырамыз. Бәріне ағайынбыз, бәріміз туысымыз. Осылардың арасын ара түсетін, осыларға ара жігін әділдік не алатын біздің төбе билеріміз болу керек мінекей. Сол төбе билер сайлануымыз керек. Ол да уақыт келіп қалды ғой деймін. Сол да уақыт келді мінекей. Сонда ғана біз бірлікте болсақ, біз сонда ғана бір тұтас, бір ағайын, бір қазақтың баласы болсақ, бізде Алла тағала біз бай да боламыз, қуатты да боламыз. Әлемге біз 30 ел емес, біз 30 ел сол қазақ халқынан үлгі алатын күнде жақын қалды мінекей. Амин. Солай болсын.